қайраткер азаматымызды, яғни өнердің жолын сынау жастайынан бастап жалғастырып келе жатса, бұл да бір Алладан берген үлкен сый ғой деп ойлаймыз. Сол себепті де профессор 40 жыл бойы Абай атындағы опера және балет театрында еңбек еткен, жастарды тәрбиелеп, қазіргі күнде консерваторияда және де басқалай музыкалық үлкен-үлкен оқу орындарында сабақ беріп, ары қарай жастарды тәрбиелеп жүрген профессор ағамыз Қанат Құлымжан қабірді қошалақ болсын. Өте бір айта кететін жағдайымыз Наурызбай аудан дегеннен кейін бірден ойға келеді. Бүгінгі күні республикалық деңгейдегі, қалалық деңгейдегі өнер көрсетіп үлкен жастарға түсіп жүрсе, бұның бәрі де әрине бірде бір Қанат ағамыздың арқасы ғой деп ойлаймын. Үлкеннен бата алу, үлкенді сыйлау әрбір азаматтың парызы. Сол себепті де Наурызбай ауданындағы Арай ардагерлер мұра қоры ұйымдастырылса, ендеше жасай берсін, жасай берсін. Бүгінгі еңбектеріңіз құтты болсын дейік. Ары қарай сіздерге деген музыкалық шашуымыз.
топтар ансамбілі, музыка жетекшісі Гүлсайып Сәбитова. Осында тағы да құрметті ағайындар, ағамызды құттап келіп отырған шәкірттер бар екен, әріптестер бар екен. Опера театрында әншілікте бірге жүрген, бауырдай болып кеткен опера әншілері Болат Бөкен пен Мұрат Шалабаев. Қаршалайық. Ассаламу алейкум, қадірменді ағайын. Бүгін опера театрында бір концерт болып жатыр. Болмаса бір қауым ел көшіп келетін еді бүгін. Қанат ағамыздың, ардақты ағамыздың біз қолынан батасын алып, содан кейін қасиетті Қыз Жібек операсындағы, Біржан Сарау операсындағы, басқа да көптеген опералардағы рөлдерін мен ағамның қолынан алған едім. Бүгін енді оның алдында сонау Қазақстанның түкпір-түкпіріне алыс жақын шетелдерге дейін бірге барған Мұрат Шалабаев деген ағамыздың сахналас інісі, Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі екеміз бүгін келіп отырмыз. Енді ертеңгі той тағы бар. Ағамыздың осы бір юбилейі, дүбірлі тойы көпке дейін жалғасады деп, әйтсе де осындай қарбалас кезінде біздің опера театрында да басқа жерлерде де әншілердің концерттері көбейіп кетті. Сондықтан біз екеміз осы Мұрат екеміз опера театрының атынан дұғай-дұғай үлкен сәлем алып, ағамызды құттықтап, ардақты ағамызға деніне саулық тілеп, дауысы, ағамыздың дауысы енді жалпы тенор деген дауыстың өзі бір тез мұқалатын өте нәзік дауыс. Біз әдетте әзілдейміз, тенор деген дауыс адам баласындағы ең сұлу дауыс деп. Сол сұлу дауыс тез мұқалап деп айтады, әйтсе де біздің ағамыздың жаңа естігендегі Біржанның айтысында ағамыздың дауысының әлде әдемі, сырының кетпегені, напорының кетпегені соны біз байқадық. Ардақты Қанат аға, деніңізге саулық тілейміз. Сонау опера театры, киелі опера театры абайатындағы сізге дұғай-дұғай сәлем айтты. Барлық уақытта сіз үшін театр ашық. Оны мен енді театрдың директор ретінде айтпаймын, театрдағы сол өзіңіздің қалдырып кеткен інілеріңіз, қарындастарыңыз, өнерді, киелі өнерді арқалап келе жатқан азаматтар ретінде айтамын. Енді сөзді Мұратқа берейін. Көп рахмет, Қанат аға. Мына сізбен талай жыл опера театрында бірге жұмыс істедім. Анау жас бала болып келгенде сіз маған Мұратжан, былай жүр деп талай маған жаңағы дәріс беріп, өзіңіздің советтеріңіз, ақыл кеңестеріңіз беріп, соның бәрі есімде. Содан бері талай жылды бірге істегендіктен бе, сіз маған өте ыстық адам болып, солай көрінесіз. Ал енді сол кезде Қанат ағамыз сондай жігерлі болатын, оптимист болатын. Сонда мен таңғалатым, ой ағам керемет екен. Сол оптимист бойынша қала беріңіз аға. Иә, осылай жүре беріңіз, сіздің тойыңыз тойлай берейік. Иә, ал енді айтайын дегеніміз, әлгі мына Болат екеміз елден бөлек кішкене сізге сыйлық алып келді, соны ұмытпай тұрғанда беріп қоямын. Зор денсаулық сізге тілейміз. Ағам, талай жылдар Қыз Жібек операсындағы Шегеннің ариясын айтып, Шегеннің рөлін орындап келген. Одан кейін мен осы кісілерден бата алып, мен орындап жүрмін. Қазірде тағы жастар келе жатыр, сондықтан кішкентай шашу қабыл алыңыз. Тотыдайын таранған, сұңқарлайын сыланған, сұлу Жібек ар мекен, құлақ түскен қосшылан, тұлаңын шашын иықта, бойында бір мін бар мекен, қасы көзі қиылып, құлай мойнын иіліп, алма мойын ақша бер, жүректі самас қалай өр, ақ сабағын үзілген, тісің мен өт тізілген, дейіне біретін қар мекен, атарылтып қонтосып, Алтай жүріп, ел кезіп, келіп тұрған Наурызбай ауданынан, Қанат деген мырзаның ау, арманы сірі бар мекен. Ой, бәрекелді! Рахмет! Мына қалайық!
Халқымыздың алдында мақтанышы өнердің туын биік ұстап жүрген осы азаматтар. Міне, осы азаматтарға мыңда бір рахмет, қол шапалақтап қойыңыздар. Рахмет, жігіттер. Болат Көкенов, Мұрат Шалабаев. Осындай ағадан тәрбие алған балалар жаман емес екенін көріп отырсыздар, бәрекелді. Ал енді, құрметті достар, біз концерттік бағдарламаны бастаймыз. Әрине, концерттік бағдарламаның бірінші болып, той иесі ашады.